Салам, сендермен Зексер. Бүгін мен сендермен жаңа оформление туралы сөйлесемін. Сендерге ұнайды деп ойлаймын және рахмет 80 подписчик үшін. А мен видеоны бастайын, кеттік. Біздің ойынымыз басталды. Сендерге бүгінгі ойындар ұнайды деп ойлаймын. Сен лайк, коммент туралы ұмытпаңдар, мен жалғастыра берейін. Иә. Бүгінгі видеоролик мен жаңа тағы да жаңа оформлениеме арналған. Иә, мен оформлениені жақсырақ жақсырақ істей беремін. Осы оформление енді кішкене ұзаққа тұрып қалады менде, өйткені ол осы оформление мен ұзақ істедім және өте әдемі шықты, иә. Кешіріңдер, мен осындай оформление сата алмаймын, өйткені осы оформление маған сатпасын деді, иә, осындай оформлениялардан. Өйткені ол платный болып келеді және ол бір группаның стилі. Мен олардан, маған туториал істеп берді олар арзан, бірақ мен осындай стиль көрсете алмаймын басқаларға. И иә, сол жаман болды. А то мен былайынша сатушы едім өте қымбатқа. Қазір мен тезірек жей қояйын да, кете берейін мына жақтан. Өйткені мен мына жақтан кетпесем, мен өліп қаламын. Иә. Мен бара берейін ары қарай. Ешкім жоқ па? Мына ең соны шын айтсақ, осындай бұрыштарда тұрмау керек қазір. Өйткені сен сол жерде жеңіл өлтіріп кетеді. Мен ана жаққа бара берейін. Бүкіл алмаздар тұр мында. Осы алмаздарды сындырып кетейін. Сосын бір ғана базаға барып келейін да, сосын бәрін жинап алып, бір жаққа бара берейін. Мында алмазный блоктар жоқ, жаман, өте жаман е ол. Мен бара берейін мында тез. Ешкім жоқ артымызда, ешкім жоқ, өте жақсы. Мен ана жаққа бара берейін. Бізде төрт ойыншы қалды. Мен қазір мына жақтан алмаз тапсам, менде алты алмаз болды, жеті алмаз. Блин, ең соңғы бір алмаз керек маған. Бір алмаз жетпейді маған енді. Мен осы ойыншыға бара берейін, ана жақтан оның көршісіне. Енді менде алмазный нагрудник болады осы ойында, өте жақсы. Алмазный нагрудник, иә. Шын айтсақ, осындай сендерде ойыншылар көп болса, и олардан сендер мықты болғыңыз келсе, сендер алмазный нагрудник істей ала аласыңдар өздеріне. Ол өте жақсы зат, өте жақсы көмектеседі. Алмазный нагрудник Скайварста, иә. Осы дизайнерді, осы шапканы маған бір дизайнер істеуге көмектесті, иә. Ол дизайнердан айта алмаймын ссылкасы және группасының атын да, өйткені айта алмаймын сонда да. Подсос и жеңіл осыны алмазный нагрудникпен біз екінші ойынға кеттік. Біздің ойынымыз басталды. Сендерге бүгінгі ойындар ұнайды деп ойлаймын. Сендер лайк, коммент туралы ұмытпаңдар, мен жалғастыра берейін. Иә, сендерге, сендерден мен айтам қайтадан, лайк, коммент туралы ұмытпаңдар, мен соны мен сіз үшін жинайын. Иә, мен өз дизайн туралы бірінші ойында айттым. Өйткені мен көрмеймін мәнді видеоны солай созғанша дейін, иә. Мен көршілерім өз базасында ештеңе лутать етпеген, даже мына жерде де ештеңе лутать етпеген, өте жақсы көршілер маған түсіпті. Өте, шын айтсақ, жақсы. Оу, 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 оу. Пацан, пацан, сен өлу керексің, шын айтсақ. Мен маған қарамай қайда кетіп бара жатыр екен анау? Қандай да бір андай да түсініксіз адам. Менің қасыма біреу урон алғандай. А, түсінікті, түсінікті, түсінікті бәрі. Чисто комбоға кіргізе салдық. Мынау нағыз комбо. Иә. Сенбен де басқа біреу айтса, комбо, міне комбо деп. Міне осыны мен істеген жаңа, это комбо болды, иә, шын комбо. Иә. Ну, кейбір ойыншылар да комбо жақсы істейді. Ана ойыншыны мен жай құлата саламын солай. Пф, изи. Төрт килл істедім, бәрін тез өлтіріп кеттім, ананың киллін подсосать етіп, жеңіліп кеттім, иә. Фак. Йоу, ал, нубс, эй, ха-ха, я не нуб, если чё. Енді қоштасуға кеттік. Міне, видео бітті, сендерге ұнады деп ойлаймын. Лайк, коммент туралы ұмытпа, мен сендермен қоштасам, сау болыңдар.